Біздің кәсіпорын Ульяновскідегі дәрі-дәрмек өндіретін холдингтің құрамына кіреді. Біздің кәсіпорында дәрі-дәрмектерді өндіруге арналған гранулятордан бастап өздігінен жабысатын жапсырмаларды желімдеуге арналған автоматты желіге дейін әртүрлі жабдықтар ұсынылған. Жыл соңында біз жаңғырту жүргізіп, моральдық және техникалық жағынан ескірген жабдықтарды ауыстыруды бастадық. Мен 15 жыл өндірісте бас инженер болып жұмыс істеймін. Және кәсіпорындағы барлық технологиялық процестерді жақсы білемін. Мен техникалық жарамсыз жабдықтың орнына жаңа жабдықты өзім таңдадым, оны сатып алудан бұрын нұсқаулықпен үлестірдім. Жұмыс оңай болған жоқ. Нарықта техника көп болды. Көптеген процестер өзгерді және автоматтандырылды. Жаңғырту жоспарында пенициллин құтыларын пластикалық блистерлерге орауға арналған жабдықты сатып алуда болды. Пластикалық блистер бұл бөтелкелерді бір табаққа бекітуге арналған жасушалық құрылымы бар пластикалық материалдан жасалған қаптама. Пенициллинді ішіне бөтелкелер ұнтақтарды, түйіршіктерді және сұйықтықтарды мөлшерлеу үшін қолданылады. Біз ыдыстардың осы түрін микробиологиялық препарат өндірісінде қолданамыз. Машинаны таңдаудағы негізгі критерийлер ретінде мен заманауи жабдықты, экранды басқару құралдарын, техникалық қызмет көрсетудің қарапайымдылығын таңдадым. Біздің жасыл қақпақтары бар бөтелкелер арқасында 5 дана блистер де пайда болды. Мен біздің кәсіпорын үшін көптеген түрлі машиналарды таңдағандықтан, таңдау бойынша үлкен тәжірибем бар және кейбір сенімді техника өндірушілерінің баланстары қалды. Мен өндірушілермен телефон арқылы баланса бастадым, және олар пластикалық блистерге орауға арналған жабдықты шығара алатындығын тексере бастадым. Алдымен мен Германиядан келген компанияға жүгіндім. Ол маған ампулаларды ПВХ блистерлеріне орауға арналған автоматты жабдықты ұсынды, бірақ ол барлық жеткізу, кедендік рәсімдеу және жабдықты орнату құны жоқ екенін түсіндірді. Жеткізу кешіктірілуі мүмкін, мен бас тартым. Содан кейін мен Ресейден келген компаниямен балансқа шықтым. Оның айтуынша, олар мұнда машиналарды шығармады, бірақ егер біз күте алсақ олар пенициллин бөтелкелерін пластикалық блистерге орауға арналған жабдықты жобалауға және шығаруға дайын, бірақ бұл келесі жылға дейін болмады. Мен ұзақ күтуге дайын емес едім. Сондықтан ұсыныстан бас тарттым. Мен пластикалық блистерге пенициллин бөтелкелерін орауға арналған жабдық өндірушісін таба алмағандықтан, мен басқа жолмен жүруді және фармацевтикалық жабдықты жеткізу саласында жұмыс істейтін және машинаның басқа нұсқасын ұсынатын мамандармен кеңесуді ұғардым. Мен интернеттен Ресейден делдал іздедім. Өйткені бір күні маған ұнтақты орау желісін әкелген кезде қытайлық делдалмен жабдықты жеткізуде сәтсіз тәжірибем бар, бірақ орнату құжаттары да, техникалық паспорт та болған жоқ. Біз желіні ұзақ уақыт орнаттық, өндірушілермен телефон арқылы кеңес алдық. Бірақ олар бізбен сөйлескісі келмеді. Интернетте мен 3 машина жеткізушісін таңдадым. Критерий ретінде мен фирманың фармацевтикалық жабдықтарды жеткізу нарығындағы жұмыс уақытын, компанияның салтын, машинаны жеткізу шарттарын қарастырдым. Мен менеджерлердің кәсібілігіне көз жеткізу үшін барлық компанияларға қоңырау шалдым. Бір компанияның маманы 5 минут күту керектігін айтты, бірақ мені ешқашан тыңдамады. Клиентке деген мұндай көзқарас маған ұнамады. Калининградтан келген басқа компанияның менеджері менімен сыпайы сөйлесіп, бөтелкелердің материалы мен мөлшері, қажетті өндіріс уақыты туралы сұрақтар қойды. 5 күннен кейін мен олардан әртүрлі машиналардың 10 нұсқасын алдым және өзім таңдау жасау туралы ұсыныс алдым. Мен олардың кәсіптік көзқарасы жоқ екенін түсіндім және жабдықты табуға көмектеспеймін. Мәскеуден келген делдалдың соңғы, 3-ші нұсқасы мен үшін сәтті болды. Эйр менеджер менімен кәсіби маман ретінде сөйлесті. Мен машинаның қажетті өнімділігі, блистерге орау үшін жоспарланған таблеткалардың пішіні туралы нақты сұрақтар қойдым, жеткізу шарттары туралы айтып бердім. Кеңес беру кезеңінде ол пенициллин бөтелкелерін 5 дана пластикалық блистерге орауға арналған автоматты жабдықты ұсынды, мен оны кәсіпорын басшылығымен тез келісе алдым. Бір апта ішінде біз жабдықтарды жеткізуге келісім жасастық. Менеджер біздің жабдықты және оның құрамдас бөліктерін нақты көрсететін бейнені жіберді. Алюминий қақпағы бар пенициллин құтылары қабылдау бункеріне орналастырылды. Конвейер бойынша құтылар орау үшін пластикалық блистерге түсуі тиіс. Машина оңай жұмыс істеді.
датчик несиелер саны флакон, ол қажет мөлшерлеуге. Біздің жағдайда маман беспедницилин құтысына арналған құрылғыны орнатты. Пластикалық қаптама педницилин бөтелкелерін жақсы ұстады. Келісім шарт жасалғаннан кейін бір айдан соң, біз пластикалық блистерлерге педницилин флакондарын орауға арналған жабдықты алдық. Менеджер өндірушіге кепілдік, жабдықтың техникалық паспорты, сызбалар, пайдалану нұсқаулары берді. Біз машинаны құрастырдық, құрылғы жоғары сапалы тот баспалтын болаттан жасалған. Қаптау процесі тез және дәл жүреді. Жеткізу құрылғысынан орау үшін дәл 5 бөтелке келеді. Аппаратында қарастырылған және басқа да құрастыру. Біз пластикалық блистерлер ішіне пенициллин шишаларын орау үшін жабдықтар ыза болды. Болашақта мен осы компанияның менеджеріне жиналатын капсулаларында препаратты өндіру үшін сатып алынуы керек аналитикалық жабдықты сатып алуды жоспарлап отырмын. Ол маған сапалы техниканы таңдатынына сенімдімін. Тәжірибе көрсеткенде, сен өз күшіңе қаншалықты сенімді болсаң да, маманың кеңесі қойылған міндетті шешуді жеделдетеді және өзіне пайдалы жұмсауға болатын уақытты босатады.